Павлодар облысында шыбын шырки көбейді, ал оңтүстік аймақтарда кенеге қарсы дәрілеу шаралар қолға алынды. Қазір тұрғындар арасында зиянкестерді улау құралдары адамға зиян деген алып қашпа әңгіме тарап жатыр. Бұл шындыққа жанаса ма? Ақмарал Есімханова сала мамандары мен ғалымдарды әңгімелеге тартты. Я считаю, что это очень вредно. Менің ойымша, улау құралдары өте зиянды, әсіресе жағымсыз иісі ұнамайды. Бұның бәрі бас ауруына себеп. Если тот сомневается, на... Шыбын шіркейлерді улауға жет, оның нәтижесі бар. Қазір бұрынғыдай мазаламайды. Препараттары зиянды емес деп ойлаймын. Адамдар күмәнданса бетперде киіп жүрсін. Где-то же их, наверное, в пойме травят. Шыбын шіркейге қарсы жұмыстар қаладан тыс жерлерде жүріп жатыр. Жәндіктердің өз адамға зиян. Тұрғындардың пікірі осында, дезинсекциялық шаралар барысында екі түрлі препарат қолданылады. Бірі биологиялық, екіншісі химиялық. Бұл қоспалар тек жәндіктерге зиян. Биыл зиянкестердің санын азайту үшін Ертіс өзенінің бойындағы 1000 шақырымдық аумақ өңделеді. Бұған 166 000 литр биопрепарат қолданылады. Биология ғылымдарының докторы Қанат Ахметов қансорғы жәндіктердің таралу мәселесімен 20 жыл бой айналысады. Профессор ұдайы ғылыми зерттеулер жүргізіп, шыбын шіркейлердің көбеюін бақылап отырады. 2001 жылы бір шаршы дециметрге шаққандағы дернәсілдер саны 6000-ға жетсе, қазір бұл көрсеткіш 9 есе аз. Химиялық заттарды алатын болсақ, олар тек қана мына жәндіктердің, дәл деп айтқанда буын аяқтылардың, орысша насекомый дейміз, солардың на жүйке жүйесіне әсер ететін препарат. Жүйке жүйесіне әсер еткеннен кейін олар ұша алмай қалады, өзінің былайша айтқанда ұшу қимыл қабілеттерінен айырады, сөйтіп өліп кетеді. Басқа жандарға, басқа жануарларға, не болмаса адамға ешқандай қатты әсерін тигізбейді. Мамандардың айтуынша, препараттарға тиісті сынақтар жүргізілген. Биологиялық құралдар денсаулық сақтау министрлігінде тіркеліп, сәйкестік сертификатын алған. Это было именно про применение хлорперифоса. Әлеуметтік желіде хлорперифосты қолдану бойынша ақпарат тарады. Дәрілеу кезінде бұл химикатқа тыйым салынған. Себебі ғылыми топ өкілдерінің пікірі ескерілді. Тек қана қауіпсіздік сертификаты бар құралдар ғана пайдаланылады. Ал Қостанай облысының тұрғындары кенеден зардап шегіп жатыр. Осы күнге дейін дәрігерлердің көмегіне 200-ден астам адам жүгінді. Ұлттық сараптама орталығының зертханаларында үш түрлі зерттеулер өткізіп, ол бактериологиялық, биологиялық және серологиялық зерттеулер. Бүгінгі таңда 12140 кене зерттеліп отыр. Оның ішінде 19 жеке адамдардан келіп зерттеуге әкелінген кенелер. Бүгінгі таңда теріс мысалы жұқпалы ауруларды осы кенелерден жұқпалы аурулар анықталған жоқ. Бірақ олау шаралары жүргізілмейді, тек бақылаумен шектеледі. Себебі облыс эпидемиологиялық аумаққа жатпайды. Ғалымдардың пікірінше, зиянкестерге қарсы пайдаланатын кез келген препараттың қауіпсіздік сертификаты бар. Сол себепті алаңдауға негіз жоқ дейді олар. Ақмарал Есімханова, Наталья Строкова және Жеңіс Темірболат, хабар 24.